Қайырлы кеш, қымбатты көрермен. Жетісу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Енді санаулы сәттерден кейін елімізде жаңа оқу жылы басталады. Жалпы пандемияға байланысты бұл оқу жылы білім күнінің басталуы бұрынғыдай сән-салтанатпен өтпейтіні белгілі. Олай болса, алдағы оқу жылында қандай өзгерістер болады? Мұғалімді, ата-ананы, оқушыны қандай жағдайлар күтіп тұр? Біз хабарымызда осы тақырыпта қаузаймыз. Олай болса, студия қонағымен таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта Алматы облыстық білім басқармасының бөлім басшысы Айжан Маманқызы. Студиямызға қош келдіңіз. Сонымен сұхбатымызды бірден бастап өтейік. Білім күні алғаш қоңырау соғыла ма? Енді қайырлы кеш, Данияр. Біз үйренгендей, мысалы, жыл сайынғы әрбір мектеп қабырғасында білім күні аталып өтетін, ең бірінші сабақтар болатын. Енді биыл әрине балалардың бәрі қашықтықтан оқитын болғандықтан ондай іс-шаралар ұйымдастырылмайды, бірақ білім күні онлайн режимде өткізіледі. Яғни соңғы қоңырау мерекесі сияқты. Иә, соңғы қоңырау мерекесі сияқты. Өйткені сондай биылғы жылғы 4-90-ды қашықтықтан оқытқаннан кейін жылды да біз солай аяқтадық, яғни соңғы қоңырау іс-шарасында онлайн режимде өткізілді әрбір сынып жетекшісі. Қазіргі кезде мына тамыз басталды, сыныптар жасақталып болған шығар облыс көлемінде. Жалпы құжат қабылдау науқаны қалайынан жүріп жатыр? Негізі осы бірінші сыныпқа құжат қабылдау жаңағы бізде мемлекеттік қызмет көрсетудің ережесі бар. Сол бойынша бірінші маусым және бірінші тамыз аралығында жүзеге асыру керек болды. Енді биылғы жылғы ең үлкен ерекшеліктің бірі құжаттарыны онлайн режимде өткізуге мүмкіндік бар. Енді ол бір жағы осы карантин жағдайына байланысты, екіншіден осы мемлекеттік қызметтер, яғни автоматтандырылды. Ол жаңағы ЕГОВ электрондық үкімет порталы арқылы кез келген атана өзінің баласының құжатын кез келген мектепті таңдап қалауы бойынша құжаттарды тапсыра алды. Енді бүгінгі күнде осы карантиндік режимнің ұзартылуына байланысты Білім және ғылым министрлігі осы бірінші сыныпқа құжаттарды қабылдау мерзімін 20 тамызға дейін созды. Яғни ата-аналар әлі де бірінші сыныпқа қабылдау жұмысы бізде жүргізіліп жатыр. Енді бұл жан бойынша бізде 46 мыңнан астам оқушы бірінші сыныпқа қабылданады деп жоспарланып жатыр. Бүгінгі күні, міне 7 тамыз күніне 43 мыңнан астам оқушы, я 43 мыңнан астам оқушыны біз бірінші сыныпқа қабылдадық. Соның ішінде 93% бізде ата-аналар электронды форматта өткізді құжаттарды. Мынау пандемияға байланысты барлық салаға өзгерістер еніп жатыр ғой. Жалпы мына соңғы 90-ды, өткен оқу жылының соңғы 90-ын онлайн оқу, қашықтан оқу деген жаңа терминдер енді де біздің өмірімізге. Енді осының айырмашылығын айтып беріңізші, біз бірінші 90-да онлайн оқимыз ба, қашықтан оқимыз ба? Негізі оқыту ол қашықтан оқыту деп аталады. Қашықтықтан оқыту, яғни дистанционное обучение. Енді оның ішіне оқытудың енді бұл қашықтықтан оқыту технологиясының әр түрлі түрі бар. Соның ол бірі онлайн, бірақ та енді әрине онлайн режимінде 40 минут сабақ ол өткізілмейді. Мысалы, сол жаңағы мысалы ата-аналармен жиналыс немесе жаңағындай іс-шаралар, айтайық, соңғы қоңырау немесе тағы да басқа іс-шараларды әрине онлайн режимде өткізіп жүрміз. Өзімізде мұғалімдермен кездесу, ата-аналармен кездесу көбінесе онлайн режимде өткізіледі, бірақ та қашықтықтан оқыту кезінде жаңағы 100% онлайн дегеніміз жоқ. Өйткені бізде енді облыс өте үлкен, білесіздер, 760 білім беру мекемесі бар, яғни орта, жалпы орта білетін, мектептер бар 760. Енді Алматы облысында өте көп мектептер, 87% мектеп, ауыл мектебі болғандықтан бізде қазірдің өзінде жоспарлау жүріп жатыр, дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мынандай ұғым бар, интернет платформаларын пайдаланады мектептер таза.
ол интернет платформаны пайдалану үшін, яғни мұғалімде де, оқушыда да біріншіден компьютер болу керек, планшет болу керек, және сонымен қатар жақсы жаңағы жоғары жылдамдықты интернет болу керек. Екіншіден бізде бар мектептер таза телевидениемен оқытатын. Енді осы облыс бойынша қазір 99 мектептің оқушысы таза телевидение арқылы оқытылады деп атыр. Енді ол жерде бізде сонымен қатар аралас форматты таңдаған бар. Яғни енді бұл жерде көбінесе біз оқушылардың мүмкіндігін қарастырып отырмыз. Мысалы айтайық, қала болсын, ауыл болсын, ол жерде жағдай бәрі бірдей емес. Мысалы бір ауданда, бір ықшам ауданда интернеттің жылдамдығы жақсы болса, мысалы айтайық, саяжайларда тұратын балаларда интернет жылдамдығы жоқ. Сондай мектептерде балалар жартысы интернет платформалар арқылы оқытылса, жартысы телевидение арқылы оқытылады деп жоспарланды. Енді қазіргі күнде 300 мыңнан астам бала бізде интернет платформалар арқылы оқытылады, 80 мыңнан астам бала телевидение арқылы оқытылады деп жоспарлап отыр. Енді сонымен қатар бізде мысалы Шалғайда орналасқан шағын жинақты мектептер бар. Яғни елді мекендерде қазіргі күні біз енді аудандық қалалық білім бөлімдерімен бірлесіп 136 мектеп таңдалып отыр. Ол жерде 7000-нан астам оқушы, олар штаттық режимде оқиды. Кәдімгідей. Енді олар штаттық режимде оқу үшін әрине қатаң санитарлық талаптардың барлығы сақталуы керек. Яғни ол жерде қажетті санитарлық талаптар сақталғанда, мысалы біз айтақ, дезинфекциялық тоннель, санитайзерлар, жаңағы дене қызуын өлшейтін тепловизорлар, жаңағы кілемшелер дезинфекциялық, бактерицидтік лампалар, өйткені әрбір өзінің уақыт мөлшерінен жаңағы тазалық жұмыстарын жүргізу үшін соның бәрін қамтамасыз ету іс-шараларын қазір жасап жатырмыз. Барлық аудандық қалалық білім бөлімдері, аудандық қалалық әкімдіктер қажетті қаржыны бөліп, сондай жаңағы жағдай жасау үшін құрал жабдықтар сатып алынып жатыр. Енді әрине білесіздер, ең бірінші білім алу керек оқушыларға, бірақ та бәрібір баланың және педагогтың өмірі бізде ең бірінші орында. Маңызды, өте маңызды. Енді сонымен қатар бізде барлық санитарлық, осы қатаң санитарлық ахуалды сақтай отырып, бізде мектептерде кезекші сыныптар жұмыс істейді. Енді ол жерде ол ата-аналардың, ол бастауыш сынып оқушылардың ата-аналарының өтініштері бойынша. Қазір өтініштер жинақталып жатыр. Яғни ата-ана өзі өтініш беріп, және баланың санитарлық жағдайларды есепке алып, өзі мектепке алып келіп, алып кетіп отыратын жаңағы өтініш берсе, яғни 15 баладан аспайтын кезекші сыныптар ашылады. Тағы да айта кетейін, ол бастауыш сынып оқушыларына ғана. Яғни қазіргі күні 1800-ден астам сол кезекші сыныптарда 27 мыңнан астам бала оқиды деп жоспарланып отыр. Ата-аналар өтініштерін беріп жатыр. Әрине, ол міндетті емес қой бірақ, иә? Жоқ, ол міндетті емес. Бұл жерде ең бастысы ата-аналардың шешімі. Ата-аналардың шешімі. Бірақ та енді ең көбісі біздің ойымызша бұл жерде бірінші сынып оқушылар көп болады. Әрине, оқу, жазуды бала үйрену керек. Енді біз ешкімді әрине міндеттемейміз, бірақ та егер ата-ана қажет деп шешсе, өтінішін беріп, баланы жаңағы мектепке әкелуіне болады. Жақсы. Құрметті көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирде өтіп жатыр. Олай болса, экрандарыңыздың төмен жағындағы телефон нөміріне хабарласып, немесе WhatsApp желісіне хат хабарларыңызды, сұрақтарыңызды жолдап, маманнан жауап алуларыңызға болады. Айжан ханым, жаңа айттыңыз ғой, мынау 136 мектеп, тек қазір 7000-нан астам бала әдеттегідей оқиды деп. Бұл сол мектептерге баратын оқушылардың санының артып кетуіне сондай мәселеге әкеп тіреуі мүмкін емес пе? Жоқ, енді бұл жерде неғып біз осындай мектептерді таңдап отырмыз. Ол жерде ең бірінші ол Шалғайдағы ауылда орналасқан мектеп, ең бастысы. Екіншісі бала санына қарап отырмыз. Бала саны көп, 180 балаға дейін болу керек. Одан кейін мектептің сыйымдылығы, мысалы 180 бала ол бір ауысымда оқымайды.
Сыныптар мысалы 15-20 баладан аспайтында етіп, енді әрине бұл шағын жинақталған мектеп болғаннан кейін бір сыныпта, яғни 20 бала ол жерде отырмайды. Енді ол алыстағы елді мекендер ғой, сондықтан соның өзінде сол мысалы 50 бала, 80 бала, 120 бала болса да, бұрынғы жағдайда олар бір ауысыммен оқитын, қазір оның бәрі бөлінеді екі ауысым. Яғни балаларда жаңағы әлеуметтік жаңағы ара қашықтық сақталу керек қой. Сонымен жаңағы үзіліс уақыты да басқаша қарластыратын болады. Мысалы, үзіліс уақытында балалар бәрі мысалы мектептің дәлізіне шығып, немесе есік алдына шығып, бір-бірімен жаңағы контакт аз болу үшін оның бәрінің өзінің методикасы болады, оның бәрі қарастырылады. Сондықтан бала саны өсу мүмкін емес. Енді баламды сондай мектепте оқытам, штаттық режимде оқытам деп, мысалы тіпті ата-аналар көшіп барып жатса да, бала саны мектепте ұлғайса, онда олар штаттық режимге біз кіргізе алмаймыз. Жақсы, түсінікті. Мына өткен оқу жылының 4-90-ында мектептердегі компьютерлер ата-аналарға, көп балалы отбасыларға үлестірілді. Жалпы оқушылардың осындай заманауи қажетті құрал жабдықтармен қамтылуы қалай болып жатыр? Енді қазіргі кездегі сіз өзекті мәселені қозғап тұрсыз. Әрине жаңа мен айтып өттім, қашықтықтан оқытуды, оның ішінде интернет платформалар арқылы оқытуды ұйымдастыру үшін ең басты жаңағы құрал ол компьютер және интернеттің болуы. Енді қазіргі кезде бізде 420 мыңнан астам оқушы бар, 420 мыңнан астам бүкіл облыста оқушы бар, соның 219 мыңында ғана өзінде жеке компьютер бар біздің сараптама бойынша. Енді біздің мектептерде қазіргі кезде дұрыс жұмыс істеп тұрған 23 мыңнан астам компьютер бар. Соның бәрі оқушыларға жаңағы уақытша таратылады. Енді ол жұмыс бізде тамыз айының 20-сынан кейін іске асырылады. Қазір тізімдер дайындалып жатыр. Ең басты жаңағы көп балалы отбасыларына, аз қамтылған отбасыларына, жетім және ата-ананың қамқорлығынсыз қалған балаларға компьютерлер таратады. Сонымен қатар бізде қазір республикалық бюджеттен 55 мыңнан астам компьютер, ноутбук, планшет сатып алынады. Өзіміздің жергілікті бюджеттен ақша бөлініп 20 мың компьютер сатып алып жоспарланды, және мемлекеттік әлеуметтік серіктестік арқылы тағы да 20. Сонда негізі бізде, егер таза интернет платформалар арқылы оқитын оқушылар саны, сонда негізі барлық толығымен компьютермен қамтылады деп біз солай жоспарлап есептеп отырмыз. Сонда былай қарасаңыздар, республикалық бюджеттен 55 мыңнан астам компьютер болса, 40 мың компьютер жергілікті бюджет арқылы болса, сонда 95 мыңдай компьютер бізде қосымша келеді мектептерге. Алдыңғы бір жаңалықтарда алдағы оқу жылында мына бастауыш сыныптармен қоса 9-шы және 11-шы сынып оқушылары да штаттық режимде оқуы мүмкін деген болжам болған еді. Иә, енді ондай болжам болған, бірақ та қазір енді білім және ғылым министрлігінің ұстанымы өзгерді. Тек қана штаттық режимде жаңағы шағын жинақталған мектеп, жаңа мен айтып отырмын, және кезекші сыныптарға тек қана 1-4 аралығында, сыныптар аралығындағы, яғни бастауыш сынып аралықтарында ғана то кезекші сыныптар. Ол жерде, яғни класс толығымен отырмайды, тек қана ата-ана қалауы бойынша. Соны жаңа мен бір айтып кетсем, осы тікелей эфирді пайдаланып, бізде кішкене ата-аналар арасында түсініспеушілік болып жатыр, бюджеттен ақша бөлініп жатыр, бізге тегін компьютер. Бұл жерде компьютер алынады. Әрине жаңа мен айтып отырмын, 95 мыңнан астам балаға біз береміз. Ең басты сол көп балалы, аз қамтылған, жетім балалар, мұқтаж балаларға ең басында беріледі. Бірақ та ол уақытша беріледі. Өйткені ол компьютер мектеп балансына беріледі, өз оқушыларына уақытша беріледі. Кейін бұйыртып, мына қалыпты жағдайға көшкен кезде ол компьютерлердің бәрі қайтадан мектептің балансына қайтарылады. Жаңында компьютерлерді алу үшін ата-аналар арыз жазу керек пе? Жоқ, ол мектепішілік жұмыс болады. Жоқ, оның бәрі мектепішілік жұмыс. Қазіргі күні тізімдерді қалыптастыру, бала санын анықтау, ол жұмыстың бәрі уже жүргізіліп жатыр. Қазіргі күнде бізде уже саны бар, қанша балаға қажет екені, қазір тізім қалыптастырылып жатыр бізде қалалық аудандық білім бөлімдерінде. Осыған дейін жылда тамызда ата-аналар балаларын мектепке дайындап, киім-кешегін әперіп, формасын дайындап жататын еді. Бұл жағынан мектеп формасына қатысты не жаңалық бар? Енді
барлық жерде, интернетте, әлеуметтік желде, телевидениеде айтылып жатыр. Биылғы 2020-2021 жыл оқу жылына мектеп формасы талап етілмейді. Біріншіден енді қазір біз әрине қашықтықтан оқытылады деп жатырмыз. Кейін мысалы осы халықтың ауру деңгейі төмендеп, біз ақырындап штаттық форматқа өтсек те, биылғы жылы жаңағы мектеп формасы оқушылардан талап етілмейді. Біздің бір көрермен хабар жолдаған екен, 0-ші сыныптар онлайн оқи ма, не істейді дейді? Әлі ойларымыз. Енді біз қазір көбінесе 0-ші сыныптар олар мектеп даярлық қой, мектепке дейінгі, мектепке даярлық. Енді ол бар мектепте, именно 0-ші сынып, және балабақшаларда бар. Қазірде білесіздер, балабақшалардың жұмысы бізде тоқтатылған. Ал енді мектепте де енді қашықтықтан оқыту болады, өткені мектепке алып келуді, именно ол сыныптарды жаңағы бізде жоспарлау жоқ. Жақсы. Мектеп оқушыларын оқулықтармен қамтамасыз ету деңгейі қандай? Бір хабарламаларда қосымша жұмыс дәптерлерін басқаларын алмай қойыңыздар деп айтып жатыр. Қазіргі күні біз әрбір аудандық қалалық білім бөлімдері енді баспалардан жаңағы оқулықтарды алып жатыр. Енді биылғы жылы жаңартылған білім беру мазмұнына бізде тек қана 11-ші сыныптар өтеді. Яғни сонда 11-ші сыныптардың оқулықтары толығымен жаңарады. Яғни сол оқулықтар алынып жатыр. Ал мектепте бар оқу қорындағы мектептер қазіргі күні уже кітапханашылар және сынып жетекшілері оқушыларға мына барлық талаптарды сақтап таратылып жатыр. Оқулықтар таратылып жатыр. Таратылып жатыр. Жаңа сіз айтқан жұмыс дәптерлеріне байланысты. Былтырғы оқу жылынан бастап ол жұмыс дәптерлері міндетті емес деп шешілген. Яғни мұғалім, педагог осы жұмыс дәптерін сатып алу туралы жаңағы ешқандай талап қоя алмайды. Қажет емес. Өйткені жыл сайын біз бюджеттен ең бірінші 2016 жылы ғана бірінші сыныпқа бір рет жұмыс дәптерін алдық. Ол өте үлкен қаржы. Сонымен оқулықты мысалы бірнеше жыл кейінгі сыныптар пайдаланатын болса, ал жұмыс дәптері пайдаланылмайды. Мысалы, бір жыл ғана бала пайдаланды, ол жұмыс дәптері болғандықтан сол дәптерге жазады, сызады, бояйды, сондықтан келесі жылға ол дәптерді қолдану мүмкін емес. Сондықтан қазір жұмыс дәптерін сатып алу ол міндетті емес, және ол бюджеттен де сатылып бермейді. Жақсы. Бізге тағы да бір көрерменіміз WhatsApp желісі арқылы хабарламасын жолдаған екен. Оқып берейін, менің 3 балам оқиды, өзімнің бастығым мектеп алды даярлықты берді. Менің оқытуға мүмкіндігім болмай тұр, не істесем болады. Өзімде 3 бала, біреу студент, 4 бала болмағандықтан көмек жоқ. Бұлсы қандай да бір көмекке мұқтаж азамат сияқты. 4 баласы бар, иә? 3 бала дейді. Біреу 3 баланың біреу студент деген, 4 бала емес. Бұл кісілер жаңағындай компьютерге... Сонда бір баласы мектеп аярлық сыныпқа беріп тұр ма, или өзі педагог па? Мен сол жағын түсінбей тұрмын ба? Өзімнің бастығым, бұл кісі өзі педагог сияқты. Мектеп алды, даярлықты берді. Менің оқытуға мүмкіндігім болмай тұр. Яғни жұмыс істеуге мүмкіндігім жоқ, балаларыма қарауым керек. Ал бірақ 3 балаға ешқандай жаңағы көмек жоқ деген келтіретін секілді. Қандай көмек екен енді? Мүмкін анықтап, хабардан кейін толық ақпаратын береріміз. Мына жаңалықтарды қарап отырсақ, қазіргі кезде әліппе мәселесі аса өзекті болып тұр. Биылғы оқу жылында әліппе қайтып келеді деп жатыр. Я, онымен айналысып жатқандар Астанада, Алматыда оқу орталықтары. Дегенмен жергілікті білім басқармалары, білім бөлімдері қандай да бір ұсыныстарын беріп жатыр ма әліппені жасауға байланысты? Енді ол жерде әрине мысалы осы оқулықтарды әзірлеу үшін үлкен жұмыс білім және ғылым министрлігі тарапынан жүргізіліп жатыр. Ол жаңағы бірыңғай бағдарлама жасаумен айналысатын жұмыс тобы құрылған. Енді және осы жақында мемлекеттік жалпыға міндетті стандартқа өзгерістер енгізілді. Яғни ең басты жаңалық ол 2021 жылы. Яғни 2021 жылында бірінші сынып оқушылары сауат ашу пәнінің орнына әліппе мен ана тілін оқитын болады. Яғни бірінші 2-90 олар әліппе бағдарламасымен оқыса, қалған 2-90 ана тілімен оқиды.
енді біз тарапымыздан әрине біздің облыстың мұғалімдері ол жұмыс тобына кірді деп айта алмаймын, бірақ та оқулық дайын болғаннан кейін ол оқулықтар бағдарлама жаңаға апробациядан өтеді. Сол апробациядан өткенде әрине біздің мектептер сол апробацияға қатысады, ұстаздар қатысады, сол кезде өздерінің әрине ұсыныстарын, ұсынымдарын береді. Жақсы. Және бір көрерменнің хабарын оқып берейін. Менің сұрағым, Талдықорған қаласының коррекциялық кабинеті қаншалықты жұмыс жасауға мүмкіндігі бар? Біздің балаларымыз қалай оқитын болады сабақта, қашықтық болатын болса, ол қалай өтеді? Біздің балаларымыздың қашықтық түрде оқуға шамалары келмейді. Коррекциялық кабинеттің жұмыс жасағанын қалаймыз дейді көрермендеріміз. Коррекциялық кабинеттердің жұмысына байланысты. Енді коррекциялық жұмыс Талдықорған қаласында қазірдің өзінде жаңағы енді мына елдегі карантинге байланысты ол кісілерді қашықтықтан жұмыс істеп жатыр. Олар консультацияны, кеңесті қашықтықтан беріп жатыр. Жұмыстар тоқтап тұрған жоқ. Негізі егер бұрыннан сол штаттық режимде емес бәрі. Штаттық режимде емес, қашықтықтан. Енді бұрыннан бері ол кісілер осы коррекциялық кабинетте жаңағы барып, кеңес алып, сол жерден баламен жаңағы дамыту жұмыстары жүргізіліп жатқан болса, ол кісілердің контактысы бар шығар. Негізі қазіргі күнде қашықтықтан, енді карантиннан кейін осы мына тамыз айының 17-сінен кейін ол тағы да белгілі болады, қандай режимге өтетіні. Жақсы. Және бір сұрақ, 6 балам бар, бір студент, 4 оқушы, мен компьютер ала алам ба? Әрине, ала аласыз. Тағы да енді әрбір мектепте жаңағы сынып жетекшісі, мектеп директоры бұл іспен айналысып отыр. Но негізінде егер ол тізімге енбей қалдым десеңіздер, сол мектеп әкімшілігіне бір хабарласып, өздеріңізге компьютер керек екенін айтып қойсаңыз артық болмайды деп ойлаймын. Жақсы. Және бір көрерменіміз жазып жатты, Қарасай ауданы Байжанов мектебінде оқулықтар таратылып жатқан жоқ дейді. Ол қандай да бір кестесі бар ма? Қай кезге дейін таралу керек? Енді негізі кесте біз тамыз айының 20-сына дейін оқушылар қолдарына оқулықтарды алу керек. Оқулықтарды алу керек. 20-сына дейін. Иә, енді ол жерде әр мектепте өзінің кестесі бар ғой. Сондықтан жаңағы әрбір ата-анаға сынып жетекшілері өздері хабарласып, күнін, уақытын айтады. Өйткені оның бәрі бір күнде таратылмайды. Арнайы кестемен енді оны құрметті ата-ана дұрыс түсініңіздер, жаңағы әлеуметтік ара қашықтықты көп шоғырлануға болмайды. Әлі де уақыт бар бізде. Жақсы, бізге эфирге хабарласқан көрермен бар екен, сауал тыңдайық. Кеш жарық. Алло, сәлеметсіз бе? Аха, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Бізде 6-7 баламыз бар да, мектепке 4 бала барады. Биыл даярлық тобы қалай оқиды сабақты? Даярлық тобына байланысты жаңа айтылды емес пе? Иә, айтылды. Бірауыз қысқа қайырыңыз, көрерменімізге жауап берейік. Енді құрметті көрермен, бұл жерде біз жаңа айтып өттік. Даярлық тобы да олар қашықтықтан оқытылады. Егер сіздерде интернетпен енді ауданыңызға байланысты тұратын, ауылыңызға байланысты, егер интернет платформа арқылы жаңағы қосылу мүмкіндігі болса, биылғы жылы біз бүкіл мектептерге онлайн мектеп жоқ, таңдаған мектептер бар, өзі онлайн мектеп платформасын жаңағы мен қамтамасыз етіп жатырмыз мектептерді. Ол жерде ай мектеп деген, яғни мектепке дейінгі оқушыларды мектепке дайындайтын арнайы материалдар бар, арнайы контент бар. Сол бойынша жаңағы дайындық жүзеге асады деп ойлаймын. Тағы бір көрерменнің мынандай мазмұндағы сауалы. Мұқтаж оқушылардың барлығын компьютермен жаңағы қамтып болғаннан кейін өзге топтағы жаңағы көп балалы емес басқа оқушыларды қамтуға мүмкіндік бола ма дейді? Әрине болады. Жаңағы мен сөзімде жалпы ғана айтып кеттім. Осы мен бізде 95 мыңдай компьютер аламыз деп жоспарлап отырмыз ғой. Оның жаңағы 55 мыңы осы жаңағы аса қажетті топтарға арналған. 40 мыңы ары қарай жаңағы беріледі. Кімге компьютер жетпейді? Енді біздің жоспарымыз бойынша именно интернет платформа арқылы оқитын оқушылардың бәрін компьютермен қамтамасыз етеміз. Енді ол компьютер болуы мүмкін, ноутбук болуы мүмкін, немесе планшет болуы мүмкін. Мұғалімдердің жұмысы қалай болады? Үйден болады ма?
Өйткені бұлай алып қарасаңыз, мысалы, бір үйде үш оқушы болуы мүмкін, е? Ол әрқайсына бір-бір компьютер керек болады, сабақтары бірдей уақытта болып қоса. Және сол үйдің отанасы педагог болуы мүмкін, ол кісіге де компьютер керек болады. Жоқ, енді ол бұлай, Данияр, бізде өзі 41 мыңнан астам педагог бар. 41 мыңнан астам педагог бар, оның бәрі қазір 100% компьютермен қамтамасыз етілген. Енді жаңартылған білім беру мазмұнына көшуге байланысты көп педагогта өздерінде компьютер бар. Енді осы статистикаға байланысты где-то 400 мұғалімге компьютер жетпеген. Өздерінде жоқ болып шықты. Енді оның бәрін сол жерде жергілікті атқарушы органдар, спонсорлар арқылы, профсоюз арқылы, көбісі мектептегі компьютерді берді. Қазіргі күні біздің педагогтардың бәрінде өзінде жеке компьютерлер бар. Онлайн оқыту, қашықтан оқыту бұл білім сапасына қалай әсер етті? 4.90-ның қорытындысы, қарасақ, ауыл мектептері мен қала мектептері балаларының арасында айырмашылық өте үлкен болған сияқты. Білім сапасына байланысты. Енді әрине, ол карантин болмаған... Сыныпта отырып, мұғалім тақтаға жазып, ондай нәтиже бермес санық, е? Әрине, бірақ та енді ауыл мен қаланы бұрынғы жағдайда салыстыруға келмейді ғой, өйткені қалада мүмкіншілік бәрібір көп, е? Қаланың мектептеріміз бәрі интернет қосымша ресурс бере аламыз. Енді ауылда әрине өкінішке орай ондай мүмкіншілік жоқ. Енді бірақ енді мына карантин жағдайына байланысты бізде оқушыларға өте оңай болды, өйткені бізде жаңағы СОЧ деген бар, е? ТЖБ, БЖБ деген бар, оның бәрі саны қысқартылды. Содан кейін, мысалы, соңғы 9-ші, 11-ші класта қорытынды аттестаттау жүргізілген жоқ, жылдық бағамен шықты. Енді статистика... Емтихан тапсырғанда жоқ. Иә, емтихан тапсырған жоқ. Енді сондай оқушыларға жеңілдік болды әрине. Бірақ енді бұл жерде түсіну керек, құрметті енді қарап отырса біздің оқушылар, құрметті ата-аналар, негізі ешкім білімді баға үшін алмайды ғой. Сондықтан ол білім өздеріңізге керек екенін ұмытпай, өздеріңіз үшін, жаңағы өздеріңізді ішкі тәртіптеріңізді дұрыстап, сол сабаққа мұқият қарап, сол кезде енді білім сапасы дұрыс болады деп ойлаймын. Бұл жерде енді тікелей оқушының өзінің мотивациясына байланысты. Әрине. Әркім керегінше білім алуы керек. Yeah. Көрермен сауалына кезек береміз. Кеш жарық. Алло. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Саламатсыз ба? Қазіргі мына малообеспеченный семьяларға компьютерлар беріп жатыр. Осы компьютерларды бергенімен оларда вайфай жоқ. Сол олар компьютер бергенімен жай ғана ол компьютерді қолдана алмайды ғой. Интернет желісі болмағандықтан. Олар қалай жұмыс істейді? Вайфайды біреу қосып бере ма? Қай жерден екен? Сіз қай жерден хабарласып тұрсыз? Жамбыл облысы. Жамбыл облысы дейді. Енді бізді көріп жатқан көрермен ғой. Енді құрметті атана, құрметті көрермен, бұл жерде қазір енді бірінші қадам ғой, компьютер таратып жатырмыз. Сонымен қатар әрине, егер ауылда интернет болса, иә, сол елді мекенде интернет болса, енді бір жағынан ата-аналардың да көмегі керек қой бұл жерде, иә, оқулық. Егер онда телеком арқылы немесе басқа жаңағы не арқылы, провайдерлар арқылы, әрине қазіргі кезде ол оқушыға интернет берілу керек. Енді біз енді толығымен барлық оқушыны 100% интернетпен қамтығымыз келеді, бірақ ең бастысы, ең бірінші біз жаңағы аса көмекті қажет ететін топқа береміз. Көмектесеміз, но көбінесе қазір ауылдардың өзінде де мысалы жердеге модем керек, роутер керек, сим-карта алып беру керек. Ондай жаңағы жоспарлау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Әрине, егер қашықтықтан оқитын болса, тек қана компьютер емес, ол жерде интернет керек екенін біз өте жақсы білеміз. Қазіргі кезде бюджет қарастырылып, бәрін ойластырып жатырмыз. Қашықтан оқыту. Бірақ енді құрметті ата-аналар, енді сіздерден өтінеріміз, ол егер сіздерде мүмкіндік болса, енді өздеріңіздің балаларыңыз үшін интернет қосып беру, жаңағы егер ондай мүмкіндік ауылда болса, негізі қосылу керек. Әрине. Қазіргі кезде ол өте қымбатты емес. Айжан маманқызы, біздің эфирімізге берілген уақытта мәресіне жеткен екен. Салиқалы сұхбатыңызға алғыс білдіреміз. Бұйыртса, жаңа оқу жылын жақсы жаңалықтармен бастайық. Рахмет. Қымбатты көрермендер, эфирде қайта жүздескенше, жақындарыңызға жанашыр болыңыздар.